Сәлеметсіздер ме балалар, бізде бүгін 67-ші сабақ табиғаттың таңғажайып құбылыстары және зат есім. Алдымен балалар, біздің каналымызға тіркеліп, лайк және қоңырау басуды ұмытпаңыздар. Бүгінгі сабақта бір тақырыпта берілген мәтін түрлерін салыстырып, ұқсастықтары мен айырмашылықтарын анықтаймыз. Тақырыбы мен кесте бойынша мәтін мазмұнын болжаймыз. 11-ші жаттығу: кесте мен тақырып бойынша мәтіннің мазмұнын болжа, содан соң мәтінді тыңдап болжамыңды салыстыр дейді. Міне балалар, қараймыз. Тақырып құмырсқалардың өркениеті деп берілген екен. Кестеде ең көп кездесетін жәндік Қазақстанда 200-дей түрі бар дейді. Ең көне жәндік 25 миллион жыл бұрын пайда болған дейді. Жәндіктердің сирек түрі дейді. Адам секілді көшіп қонады. Яғни бұл мәтінде бізде толықтай құмырсқалар туралы, олардың өмір сүру салты және ерекшеліктер туралы айтылады деп болжаймыз. Құмырсқалар өркениеті. Құмырсқаның тіршілігі адамды таңғалдырар, қызыққа толы. Ол жай ғана жәндік емес, одан бөлектеу дүние. Біріншіден, құмырсқа ең көп кездесетін жәндік. Қазақстанның өзінде 200-дей түрі бар. Екіншіден, құмырсқа топтанып тіршілік ететін жәндіктердің бірі. Үшіншіден, олар жер бетіндегі ең көне жәндік, 25 миллион жыл бұрын пайда болған. Тағы бір қызығы, құмырсқалар да адам секілді бір жерден екінші жерге көшіп қонады. Әр үйлеудің нақтыланған аумағы бар. Сол жер аумағының амандығын олар көзінің қарашығындай күзетеді. Шекара бұздыңыз ба? Жауап беріңіз. Бұл кезде күрделі дабыл қағылады. Шекарашылар тобы сол сәтте-ақ жетіп келеді дейді. Енді балалар, тапсырмаларды орындаймыз. Мәтіннен жекеше, көпше түрдегі зат есімдерді тап дейді. Міне жекеше түрдегі зат есімдер бізде құмырсқа, адам, жәндік, дүние, Қазақстан, жер, жыл, елеу, шекара дейді. Көпше түрдегі зат есімдер бұл жерде жәндіктер, құмырсқалар, олар және шекарашылар. Келесі тапсырма: дерек көздерден құмырсқа туралы мәлімет тауып, дәптеріңе жаз. Тапқан мәліметіңмен бөліс дейді. Міне балалар, біздер дерек көздерден құмырсқалар туралы осындай қызықты мәліметтер алдық және жазып қойдық. Осы мәліметтерді жазып алсаңыздар болады, немесе қосымша ғаламтор желісінен мәліметтер тапсаңыздар болады. Келесі: жоғарыдағы мәтін бөліктерінің атауларын толықтыр дейді. Мәтіннің бірнеше бөлігі бар, сол әр бөлігіне осындай атаулар қоямыз. Яғни біріншісі бізде кітапта берілген екен, құмырсқа жай ғана жәндік емес дейді. Біз екіншісіне құмырсқа ең көп кездесетін жәндік деп атау қойдық. Үшінші: құмырсқа топтанып тіршілік етеді. Төртінші: құмырсқалар жер бетіндегі ең көне жәндік. Және бесінші: құмырсқалар көшпенді жәндіктер дедік. Келесі 12-ші жаттығу: қай сөз көп дейді. Яғни бізге бұл жерде жалпы есімдер көп пе немесе жалпы есімдер көп пе деген сұрақ болса керек. Бұл жерде жалпы есімдер бізде жаңбыр, биші, өлке, бала, оқушы. Жалпы есімдер жайық, бішкек, тайбурыл, құт, жол дейді. Яғни балалар, бізде 5 жалпы есім бар екен және 4 жалпы есім бар. Демек бізде жалпы есімдер көп, иә. Және жалпы есімдердің бас әріппен жазылу себебін түсіндір дейді. Есіңе түсір дейді. Жалпы есім әдетте жеке кісінің аты жөні, мемлекет, республика, облыс, аудан, қала, көше, ұйым, мекеме, зауыт, фабриканың жеке аттары, географиялық атаулар, әртүрлі шығарма аттары, мал, құс, хайуанаттарға арнайы қойылған аттар болып келеді. Сол себепті олар бас әріппен жазылады дейміз. Келесі 13-ші жаттығу: мәтінді оқы дейді. Қазақстанда шөл дала көп. Бетпақ дала, мойынқұм, қарақұм, қызылқұм секілді шөлді, құмды жерлерде тіршілік ету қиын. Шөлде жел үңгіген тас қуыстар, үңгірлер бар. Мұнда табиғи қалалар, табиғи сарайлар кездеседі. Құмды шөлдің тағы бір тамашасы құмның сыбдыры, құм бетінде желдің салған неше түрлі өрнегі бар дейді. Енді қараңыздар балалар, тапсырманы орындаймыз. Яғни осы кестені толтыру керекпіз, Кесте бойынша бізде жалпы есімдерді жазу керекпіз. Яғни олаған дала, жерлер, үңгірлер, қалалар, сарайлар, құм және өрнек жатады. Ал жалпы есімдерге Қазақстан, бетпақ дала, мойынқұм, қарақұм, қызылқұм. Көпше түрдегі зат есімдерге жерлер, қуыстар, үңгірлер, қалалар, сарайлар. Ал жекеше түрдегі зат есімдерге дала, тас, құм және өрнек деген сөздер жатады. Келесі 14-ші жаттығу: мәтінді көшіріп жаз дейді. Балалар, мәтінді дәптерімізге көшіреміз. Кит суда тіршілік еткенмен балық емес. Ол аң, яғни сүтқоректі хайуан. Енесі балаларын сүтпен қоректендіреді. Сондай-ақ олар басқа аңдар сияқты ауамен дем алады дейді. Енді тапсырмаларды орындайық. Мәтін не туралы дейді. Яғни мәтін кит туралы,
зат есімдерді тап дейді. Бұл жерде зат есімдер кит, балық, ол, енесі, олар және аңдар. Келесі тапсырма. Мәтінді зат есімдерсіз оқып көр, сонда мәтін мазмұны түсінікті бола ма дейді. Қараңыздар балалар, зат есім бізде жаңа кит болды ғой, енді оны алып тастаймыз да, суда тіршілік еткенмен балықты деген сөз алып тастаймыз, емес дейді, иә. Бұл сөйлем түсінікті ме балалар? Түсінікті емес, иә. Келесі сөйлемді де ол деген зат есімді алып тастаймыз. Аң, яғни сүтқоректі хайуан дейді. Бұл сөйлемде түсініксіз болып шықты, иә. Келесі зат есімді де алып тастаймыз. Содан кейін балалар сүтпен қоректендіреді, балаларын сүтпен қоректендіреді деген сөйлем шықты. Одан кейінгі сөйлем сондай-ақ басқа сияқты ауамен демалады дейді. Яғни балалар бұл зат есімдерді алып тастаған кезде бізде сөйлемдер түсініксіз болып қалады. Келесі 15-ші жаттығу, жұмбақты шеш дейді. Өзі алып кемедей дауылдан ықпайды. Су шашып телегей мұхиттан шықпайды. Бұл сұрақтың жауабы кит. Жұмбақты жоғарыдағы мәтінмен салыстыр дейді. Ұқсастығы мен айырмашылығын тап дейді. Яғни жоғарыда да бізде кит туралы мәтін берілген. Енді мына жерге дұрыс және қате жауаптарын берген екен, соны табайық. Яғни балалар ұқсастығы дұрыс жауабы, яғни екі мәтінде кит тақырыбына арналған. Ал айырмашылығы бірінші мәтін ғылыми танымдық, ал екінші мәтін көркем мәтін екен. Келесі 16-шы жаттығу, шығармашылық үзіліс, өлеңді оқып, сұрақтың жауабын дереккөздерден ізде дейді. Білмейді омар ораздар, жұмбақ сырлар біраз бар. Неге ұшпайды түйе құс, күрке тауық қораздар дейді, иә. Қадыр Мырзаәли. Енді балалар осы сұрақтың жауабын табамыз. Яғни берілген өлең мен сұрақтың жауабы болатын мәтінді салыстыр, олардың ұқсастықтары мен айырмашылықтарын тауып дәлелде дейді. Міне осындай тапсырмалар берілген екен. Балалар біздер дереккөздерден іздеп, осындай жұмбақтың жауабын, яғни өлеңде берілген сұрақтардың жауабын тауып көрдік. Яғни түйе құс неге ұшпайды, күрке тауық неге ұшпайды, қораз неге ұшпайды деген сұрақтарға осындай жауаптар таптық. Ал енді екеуінің ұқсастығы мен айырмашылығы екі мәтінде түйе құс, күрке тауық және қораздардың неге ұша алмайтыны туралы, иә. Ал айырмашылықтары бірінші мәтін көркем мәтін, екінші мәтін ғылыми танымдық мәтін. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.